филиппин үкіметі денге безгегіне қарсы вакцина егуді бастады оны кең ауқымды бағдарлама аясында 9 жастан асқан 1 миллионнан аса оқушыға вакцина екпек елдің денсаулық сақтау министрі Джанет гаринаның мәлімдеуінше бұл елдің медициналық қамсыздандыру саласындағы тарихи қадам 2015 жылы филиппинде 200 жүз мыңнан адам денге безгегі жұққан адам денсаулығына ауруды масалар бойынша жыл сайын 390 миллион адам денге безгегімен aurat брюссельдегі заветтем әуежайы жиырма екінші наурыздағы қанды қасаптан соң алғашқы жолаушыларға қызметін көрсетуін бастады әзірге әуежайды шектерген тәртіпте жұмыс істеуде әдетте бес мың жолаушыны қабылдайтын терминал тек сегіз жүз адамға қызмет көрсетеді қалыпты жағдайдағы қызметке тек тоғыз айдан соң кіріседі деп күтілуде бірінші күні тек үш рейс ұшырылды олар португалияның фару қаласы афина мен турин бағытында жүзеге асты айта кетейік брюссельдегі лаңкестік әрекеттер ел қазына 4 миллиард евро шығын әкелді деген ақпарат бар әуежайдың өзі жұмыссыз тұруына күн сайын 10 миллион евродан қағылған неміс түрік келісімі аясында германияға сириялық босқындардың алғашқы легі келді түркиядан ұшақпен жеткізілген сириялық босқындардың алғашқы легі еуроодақ аймағында анкара мен Брюсселдің келісімі негізінде қала алады босқындар төртінші сәуіргіні күні ганноверге келді бұл туралы таса агенттігі хабарлайды ұшақ портында 16 сириялық босқын болған олар уақытша тұру орнына жеткізілді Малдова фермерлері егер үкімет жерге салықты өсірсе жолдарға тосқауыл қоятындарын айтты молдовада 2015 жылдың наурыз айында ауыл шаруашылығы өкілдері өздерінің дағдарысқа қарсы жоспарын үкіметке көрсеткен болатын онда ағры саладағы субсидияның көлемін ұлғайтуды салықты төмендетуді және несиелерді жетінді етуді сұраған бұл бастама жауапсыз қалды шаруалар үкімет жерге салынатын салық көлемін ұлғайту туралы заң қабылдаса елдегі бірнеше жол торабын жауып тастаймыз деп қорқытуда индонезия астанасы джакартада боинг 737 ұшағының қанаты мен қанатымен артқы бөлігі жолнып түсті ұшар жермен жүру кезінде атр 42 екі ұшағымен соқтығысқан лайнер айтарлықтай зақымданған әуе кемесі джакартадан келесі индонезиялық шаһар Макасарға ұшып шығуы өтейседі алудан сәл кішірек 42 ұшағына не болғаны және қайда болу керекті болғаны жайлы ақпарат жоқ оқиға орында төтенше жағдай қызметкерлері жұмыс істеуде қазіргі тәуежай уақытша жабық тұр ирак аумағында қатарынан болған бірнеше жарылыс құрбандарының саны 25 беске дейін артты алпыстан аса адам жара қаталған елдің түстігінде Басыры қаласының орталығында бомба салынған автокөлік жарылып 5 адам қаза тапты Тағыда бір жарылыс Бағдаттан солтүстікке қарай орналасқан машхахдех қаласында болды бұл шабуыл 5 адамның өмірін қиған бағдаттың өзінде де содырлар жасаған шабуылдардан бес адам мерт болды тағы бір жарылыс насирия сында болып одан төрт адам қаза тапты бағдаттың шет қауданында лангестер үш тәртіп сақшын өлтірген сонымен қатар қаланың батыс бөлігі минометтерден атқыланды осы шабулдар үшін жауапкершілікті ирак пен ливан лангестік ұйымы өз мойнына алды ақтөбеде сапасыз жол төсегендер кемшіліктерді жоймайынша келесі тендерге қатыстырылмайды сондай ақ қалада күн жылғанша жылығанша ой шұңқырларды жамау жұмыстары тоқтатылды облыс әкімі бердібек сапарбаев бұдан былай ақтөбеде асфальттар барлық техникалық талапқа сай төселетін болады деді мердігер мекемелердің жұмысын бақылайтын қоғамдық комиссия құрылды керек болса жолдың әр шақырымына бақылау бекеттері қойылады барлығымыздың айтатын себебіміз бір нәрсе ол мына қардың көп түсуі енді ол енді ешкім оны еш уақытта болжай алмайды егер жылда осындай қар түсетін болса біз жылда осындай мына өзіміздің халқымызды машақатқа салып қоюымыз керек па неге біз алдын ала тиісті іс шараларды қабылдамай жасамаймыз неге дер сол қарларды тазаламаймыз енді осы және өзге де ақпараттар легімен үш W нүкте рико тв нүкте кейзе сайтынан оқып біле аласыздар